Баршаңызға сәлем. Дәл қазір мен сіздерге адамның түрін салып көрсететін боламын. Және де бұл адамның анатомиялық сурет емес, соны ескере кетейік. Ең алдымен ақ қағазымызға 4 бұрыш сызып аламыз. Енді осы 4 бұрышымызды тендей 4 бөлікке бөліп аламыз. Дәл осы сызықтан 1 сантиметр жоғары көтеріліп, көлденең түзу сызық сызып аламыз. Және де осы сызықтан астыңғы түзу сызық аралығын тендей 2-ге бөлеміз. Екіге бөліп алған соң, түзу сызық сызамыз, және де бұл мұрын сызығы. Енді жоғарғы бөлігіне шеңбер сызамыз. Енді астыңғы бөлігіне дәл осылай кіші шеңбер сызып аламыз. Шеңбердің ортасындағы түзу сызықты тендей 3 бөлікке бөліп аламыз. Жоғарғы бөлігі ол ерін сызығы. Одан соң бас бөлігінің жанынан кішкене түзу сызып аламыз. Одан соң ерін сызығының жанынан түзу көмекші сызық сызамыз. Одан соң осы көмекші сызықтарды пайдалана отырып, кішкене доғалдау етіп, жақ бөлігін саламыз. Енді жоғарғы жақ бөлігін салып алған соң, астыңғы жақ бөлігін саламыз. Енді келесі кезекте құлақтарын саламыз. Құлақ бізде қас сызығы мен мұрын сызығының бойында орналасады. Енді көзін саламыз, ол үшін осы жерден төменге 1 сантиметр түсіп, түзу сызық сызып аламыз. Екі жанынан шамамен 6-7 мм есептеп, екі жанынан да 6 мм қалдырып белгілеп аламыз. Осы белгіленген нүктеден жоғарыға қарай көзін сызамыз.
осылайша көздерін салып алғаннан соң қасын салатын боламыз. Екі жағынан осылай белгілейміз. Кішкене түзу етіп сызып аламыз. Енді мұрнын саламыз, ол үшін екі шембердің қиылысқан бойына үш бұрыш сызып аламыз.